Түркістан облысы Ордабасы ауданының әкімінің үстінен жеке меншік компания басшысы жазған шағымды мемлекеттік қызметтер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігі зерттеген. Оның барысында компания ауданды көркейтуге бағытталған тендерді ұтқаны белгілі болған. Бұл жұмыстарға арналған 2,1 миллион теңгені көрген әкімнің көзі жанып, ұйым шотына жіберілуге тиіс сомадан 200 мың теңге талап еткені анықталған. Бүгінде әкім өз кінәсін толығымен мойындады. Осыған байланысты барлық материалдар жеңілдетілген тергеу әдісі бойынша қаралды. Күдіктінің қоғамға қаупы жоқ екені ескерілді. Сол себепті оны қамауға алған жоқ. Іс 10 күннің ішінде аяқталып сотқа жолданады. Ақмола облысында да экономикалық қылмыс үшін шенеунік ұсталды. 2 жыл бұрын ол жер телімін мемлекетке қайтармай жекенің қолына берген. Мемлекеттік қызметкердің осы қылмысы бюджетке 2 миллион теңге көлемінде шығын келтірді. Жамбыл облысында да шенеунік ұсталды. Бұл жолғы күдікті жерді пайдалануы мен қорғалуын бақылау бойынша облыстық басқарма басшысы. Ол шаруа қожалығына тиесілі 25 гектар жерді мемлекет пайдасына қайтармаған үшін 50 мың доллар талап еткен. Соның 2 миллион теңге көлеміндегі парасын алды деген күдік болды. Енді Қазақстан темір жолы жемқорлықтан таза болмақ, өткені жолаушыларды тасымалдайтын ұлттық компания базасында адал жол кеңсесі ашылады. Бастама темір жол билеттерін заңды түрде сатылуын бақылауға мүмкіндік береді. Агенттік өкілдері осылайша құпия сатып алушы әдісі арқылы жолаушыны билетсіз кез келген өңірге жібере алатын көмекшілерді құртамыз дейді. Мамандар олардың осы әдіс арқылы темір жол билеттерін нарық бағасынан 50% қымбатқа сатып келгендігін де анықтаған. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Астанадан.